Assalamu alaikum, hurmatli ko'rilmendir. Amanatchay qo'g'amdagi qo'rining kezikli suhbati. Bugungi suhbat qonog'i islomtanuvchi g'olim Nurmubarak universitetining ustozi Rizabek Battalov so'zimiz bilan. Assalomu alaykum ustoz, suhbatimizga xush keldingiz. Alaykum assalom. Vaqtingizni bo'lib, o'sha tig'iz tayin vaqtda suhbatga kelishganingizga Alloh razı bo'lsin. Ko'p ko'p rahmat. Qalay jetdingiz ustoz? Aman sen jetdingizlar. Yaxshi, Allohga shukr. Dem olib o'tgan odam mazasini olib. Tan mendisin. Iya. Ustaz, yani suhbatımız bu erkin formatta ұйымдастырыватырмыз. Арнайы бір тақырыпты мензімедік. Жалпы жақынырақ өзіңізбен таныссақ па дедік. Енді білесіз, әлеуметтік желіде де бай шәкірттер, жамағат өзіңізді ұстаз ретінде біледі. Біздер жақынырақ танысып, өзіңізді қай өнердің тумасысыз, еліңіз қандай деген секілді. Мен өзім мынау Қарағанды өңірі, Қарқаралы ауданы, Ақтасты Тәттімбет ауылына қарасты ауылда үлкен көп балалы инженер отбасында дүниеге келдім. Арғым, оның ішінде Қаракесек, Қаракесектің ішінде Наманай атадан тараймыз. Біз жаңағы мынау Тәттімбеттің Қазбек бидің елі ғой. Кезінде біз екі аудан болғанбыз. Қазбек би ауданы және Қарқаралы ауданы болып. Кейін екі аудан бірігіп, қазір сол аудан орталық Қарқаралы болып есептеледі жаңағы. Өздеріңізге белгілі Мәдидің ауылы, жаңағы Мәдидің үш қарасы, оны енді әндерінен естіп біліп жүрген шығарсыздар. Сол тарихи өлкеденбіз. Абайдың қайын жұрты, жаңағы Абайдың әкесі Құнанбайдың сұлтандық құрған жері Қарқаралы өз. Сол өңір кезіндегі жаңағы мынау Қоянды жәрменкесі өткен өңірден біз осы жаңағы мынау Қазбек би ауданы, негізі Егіндібұлақ ауданы болған, соған қарасты ғой. Жаңағы Қоянды деген жер бар, сол кезінде Қоянды жәрменкесі өткен. Біз енді мына Тәттімбет ауылынан ар жағы бізге көрші Мәди ауылы бар. Сол енді жалпы қазаққа, исі қазаққа танымал өлке ғой. Атыңнан айналайын Қарқаралы, сенен бұлт менен қайғы тарқамады деп кезінде Мәдидің жаңағы айтқан өлеңдері бар. Жаңағы енді аңыз бар, сол Мәдидің ауыл үлкен жаңағы тегіс жер ғой, қатты биік тау жоқ. Сол жерде тау бар, сол тауды үш қара дейді. Жаңағы енді былай шынымен қарағанда жаңағы бір үш басы бар секілді. Енді оны айтады, кезінде жаңағы қимай асан қайғы артына үш рет қараған дейді да, содан үш қара атанды деп. Жаңағы үш қара басың биік, аса алмадым бел асып дегенде, ол да сол жаңағы Мәдидің өлеңдерінде келеді де жаңағыдай. А енді сол біз мынау қазаққа танымал Тәттімбет Қазанғапұлы шертпек үйдің шебері, сол кісінің туған жері ғой. Жаңағы зираты да, қорымы да сол жерде. Сол ауылға кезінде 90-91 жылдар сол күйші атамыздың да аты берілген болатын негізі. Сол ауылда ілім алып шықтыңыз, 9-10? Иә, сол жерде енді орта мектеп дейді ғой, сол орта мектепті бітіріп сол жерден жаңағыдай 2003-те Нұрмұбаракқа келдік. Екі жыл оқып, кейін жаңағы мынау қазаққа бөтен емес, қазақтың тарихымен тығыз байланысты мынау Аль-Асқар университетіне кеттік. Оны тығыз байланысты деп отырған себебім, бұл негізі мынау мәмлүктер, бейбарыс аталарымыз жаңағы басшылық құрғанға дейін ол жерде аюбиндер болды. О аюбиндердің алдында жаңағы фатимиттер болды. Фатимиттер бұлар жаңа шииттік ағым болатын. Солардың ықпалымен мынау Аль-Асқар мешітінің іргесі қаланған ғой. Сол жерде жаңа сол шииттік бағыт оқытылған. Кейін бұл ағым мынау сол Африканың батыс аймағынан келген ғой, енді сол Мысырға.
Салахуддин Аюбидин башчылыгы менен токтотулуп, энди ол кисин де билесиздер, кийин Мысырда жаңагы мәмлюк сол кезде ол жауып тастаган. Яны багыты устанымы дурус эмес деп. Кийин жаңагы Бейбарыс атамыз султан болуп келген кезде Мысырга бу кісі осы Аль-Асхар мешітін қайта ашқан сүннитті бағытта қылып. Сондықтан мен анау Мысырда жүргенде де айтатым ғой, Мысырдағы мына біздің атамыздың соққан, атамыздың ашқан мешіті. Міне қазақтың бір баласының сонау жаңағы Мысырда көне шаһар, қазіргі әлемге әйгілі Аль-Асхар мың жылдық тарих бар университеттің негізін қалаған қазақ деп айтуға әбден болады деп ойлаймын мен. Бұған енді тарихта жаңағыдай қайшы келмейді, ол анық. Сол кімнің жаңағы Бейбарыс атамыздың жаңағы Султан басшылығымен жүзеге асқандығын. Содан міне бүгінгі таңға дейін қанша қазақ оқыды, Аллаға мың да бір шүкір. Осы ең алғаш ілім алған ордаңыз Аль-Асхар университеті немесе Нұр-Арак? Ең алғаш мынау біз енді дін қауымына таным мұғалім Сәни бар ғой, екінші мұғалім деген жаңағы кітаптың атауы ғой енді. Ол енді адамдар ойлап қалмау керек, екінші ұстаз ол Әбу Насыр Әл-Фараби еді ғой. Мынау діндарлар басқа ұстаз тауып алған ба деп, жоқ, ол кісінің үлкен философ ұстаз екендігін біз мойындаймыз, бірақ өзі ол кітаптың атында екінші ұстаз деген сол. Мынау жаңағы Қарағанды Әл-Машани мешітінде 2000 жылы әкем әкеп тастады, сен енді намаз оқисың, сен медресе оқыған қалайсың ба деп. Қалаймын дедім, сосын онда деп жаңағыдай қалада жүрген кезім еді, қыстың уақыты, сөйтіп мешітке алып келіп, сол мешітте жаңағы анау Құран үйренетін діни сауат ашу курсына кіргізді. Сөйтіп мен сол жерде Мехмет деген түрік ұстаздан Түркия Диянетіне қатысты, кезінде әр мешітке бір-бір ұстаздан жіберілетін еді ғой, сол жерден сабақ алдым. Жаңағы ондағы сабақ деген кезде сол мұғалім Сәни ғой, жаңағы тәжвид Құран, сол жерден Құранға түстік. Ол кісінің алдында сол бір парадай Құранда жаттадық деп айтуға әбден болады. Содан кейін енді жас бала болғаннан кейін имамдар да сол жерде әрі қарай оқу керексің деп жаңағы, сосын менде ол кездегі қолымыз жеткені сол Нұр-Мүбарак университет болды. Соған барып документімізді тапсырып сол жерде 2 жыл жаңа білім алдық. Енді біз ол Нұр-Мүбарактың үшінші түлегіміз ғой, ол өзі 2000 жылы алғашқы түлектерін қабылдаған болса, 2001-де біз соның үшінші түлектері болып келеміз жаңағыдай. Сосын енді ол жерде ілімге деген талпыныс болды, әртүрлі себептер болды, сонымен бір жаңағыдай ағаларымыз болды, жаңағыдай сен шетке шығып оқысаң қалай болады деген секілді, енді араласқаннан кейін жақсы, оның қалай жолы бар деп, сонымен біз жаңағы Мысырға шығып кеткен жайымыз бар 2005-те. Сонымен енді Мысырда болдық. Сол Мысырда 4 жылдай оқып шықтыңыз ба? Мысырда енді Аль-Асхар университеті негізі 10 жылдық бағдарлама ғой, Иғда дейді 3 жыл оқисыз, сосын Сәнәуи дейді 3 жыл оқисыз, сол енді институты біздің жағымы медресе колледждарымыз сияқты ғой. Содан кейін 4 жыл күлия дейді университет бакалавриатты оқисыз. Енді осы 10 жылды мен жаңағыдай 6 жылдың ішінде толық бітіріп Аль-Асхардың жаңағы хадистану факультетінде битақтиры жайит дейді ғой, жаңағы 4 деген бағамен университетті бітіріп шыққан. Ұстаз, ең алғаш осы ілім жолына келуіне себепкер болған соны әкеңіз, ата анаңыз? Мен негізінде солай деп айтса болады. Солай деп айтса болады. Енді ол анау 90-шы жылдары енді баласы көп, қалай бала шағаны жеткізем деп ойлады ма әкеміз. 92-ші жылы христианское хозяйство дейміз, ол кезде шаруашылық құрып жеке өз алдына мал алып
şarvaşlıkmen aynalıstık. Sodan canağı menin de mektep bitirip Nunuvarakka deyinge tüskendegi aralığımdağı vaqıttıñ alçaqtığı da sol şarvaşlıkka biraz eñbek siñiruge tuura keldi. Koy bağuğa tağısın tağ. Sol jerde men sosın namazğa keldim. Sodan keyin janağı endi akemizdiñ tikeli ıqbalı boldı dep aytuğa bolat. Ütken aytti menin ballarım köp. Sol ballarımnıñ bireuü medrese oquğanın qalayım. Dini bilim alğan. Son sen alsan kalay bolat dedi. Sosun men endi qıp kördim onu. Bir kulşınıp durdum, bir jılkınıp durdum dep aytpayım. Mümkün avul şarvanın şarvasına şarşağanda boluğum kerek. Sosun endi oqayım, köreyim. Endi bolıp jatsa dep sonmen bastalıp ketti qoy. Qay jastarınız bu? Bu endi 20 jasımda jañadı namazğa kep Muğan Sani жаңағы тәжвид Құран үйренген болсам, одан кейін жаңағы 23 жасымда Нұрым Баракқа бардым, 25 жасымда Мысырға кеттік қой. Студенттік шақтар. Иә. Осыз осы әлем жолына жүрген кезде білесіз, қиыншылығы мен қызығы қатар жүрді. Мысалы, шетелде болсын, өз елімізде болсын, мысалы, қандай да бір қиыншылықтар немесе қызықтар болды ма? Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біз осы жерде тағы жаңағы атам қазақ бабаларымыз енді көп нәрсені білген. O kişilerden bulay kazı bulay jetkanda söz kalmadı deyimiz o. Şınımen de aytkan o, ilim alu inemen kuduk kazganday dep. Sonda men əli de bolsa aytam, bul öte ağır. Oğan sabırlık kerek. Onun içinde jaña jat jerde jürgenden keyin o jerge töselüü bar. Odan keyin mına jaña adaptatsiya deyimiz. Awa rayıdan ötüwimiz ol bizdiñ özimiz jürgende kanşama adamdar keldi. Kanşam adamğa jaña awa rayı jaqpadı, orta jaqpadı, sebepleri bar, jaña otbası jağdayı bar, somen qaytıp ketip jatqandar boldı. Sondan jañağı ilim jolı ol awır jol dep aytalım. Ütkeni ilim inemen quduq kazğanday dep, endi inemen quduq kazılmaydı, onun astarında mağana oñayğa soqpaytın meñdep ketken qoy. Sondan ol jañaday ne bir İslam bulanmasını alıp qarasaq özimizin dana danışmandarımızı alıp qalsaq da ol sol izdenuden talpınudan bastalğan qo jañağı misal Şakarım atamızın sonau Mekkege Mısır Türkiyaga barıp qaytuwının özü de jañaday ol ülken närseni körsetti de jañında. Maşallah ustaz osı eñ alğaş bitirip kelgen kezde elge sol kezdegi İslamnıñ jağdayı eldegi hazırgi men salıştırğanda qanday armışılıqtarı bar? Мен bitirip kelgenden деп айтпай, біз оқуға кеткен уақыт пен қазіргі уақытты алып қарағанда, арасы жер мен көктей деп айтуға болады. Ал енді bitirip kelgendigim ол 2014, ол 2014-те бізге дейін де жаңадай үлкен ұстаздар келіп, олар қызмет жасап жатқан. Сондықтан мен айтар едім, жаңа біз оқуға кеткен 2005-ші жылмен biz okudan kelgendegi jañağı 2014 pen kazirgi jağdayı salıstırıp qarasaq bul arası jer men köktey jañaday. O kezde kazimiz jamaqattıñ da suransı, jamaqattıñ da jañağı bilim deñgeyi salıstıruğa kelmeydi. Kazir misal tipti qarapayım jamaqattıñ özinde mınau endi aqbarat quraldar öte sonday qol jetimde bolıp qaldı go. Misal sondıktan ol jañaday hadisiñde dep jañaday қай тілде қай керек интернеттен тауып қарап отырады мысалы қаншама жаңадай аударылған кітап хадистерді оқыған әжептәуір жаңадай күрделі жаңадай бірден жауап бере алмайтын сұрақтарды қоятын деңгейге жетті. Бұл да жаңадай адамды ілім алушыны одан әрі шыңдай түсетті жаңадай жамағаттың деңгейі олардың сұранысы. Сондықтан қазір жаңағыдай бұрынғыдай жаңағыдай бір екі сүре жаттап алып жаңағы шариғат айтып кете беретін деңгей емес. Қазір бір жерде әңгіме қозғау үшін сол хадистің қайдан келгендігі, ол сахиқа жата ма, дағифқа жата ма, тіпті ол хадиске ғалымдар қандай түсінік берген, тіпті оның ішінде жаңағыдай өздерінің танып біліп алған хадис ғұламалары мысалы
Бул Бухариде келгенби, Муслимде келгенби, Муслимде келсе жаңағы оған негізгі жаңа шарықтардың бірі, жаңа Шафи кім, жаңа Шафиғи мазхабының өкілі Имам Науауи не деген деген секілді, болмаса жаңа Ханафи мазхабынан хабары бар адам болса жаңа Мулла Қари, Қари бар, басқасы бар, бұлар қалай бұған тұжырым жасады деген мәселелерді сұрайды. Сондықтан қазіргі таңда жамағаттың діни деңгейі ол өте жоғары. Оны айтқан еді, біз бәрі бірдей деп айтпаймыз. Ол жаңа ізденіп күнделікті жаңағыдай мешіт жамағаты болып имамды тыңдап жүрген жамағаттар белгілі бір деңгейде өскен. Сондықтан ол алғашқы кезде жаңағыдай қандай әңгіме айтсаң да ол хадис аят болып көрінген ғой. Тапсыр айтсаң да сол қазір мысалы бір аятта тоқталып оны бір тілге тиек ететін болсаң сұрайды. Ибн Касир не деді, Құртуби не деді, бұған Табари не деді деген секілді. Дәлел-дәлелімен. Иншалла. Ұстаз, тағы сұрайын дегеніміз, мына жаңа айтып қалдыңыз әңгіме басында хадис пәнін таңдадым дегенсіз, хадис саласын. Бірақ біз көріп жүрміз, YouTube-тан, әлеуметтік желіден көбіне ақида саласында уағыз насихаттарыңыз бар. Осы саланы тануға не түрткі болды? Хадис болсын немесе ақида. Енді біз 2003-те түстік, 2005-2 жыл толық Нұрул Арабты оқыдық. Одан кейін жаңағыда мынау 2000 жылы мешітке келіп жүрген кезде жамағат арасында енді не деп айтсақ болады, бір аздап жатағынға ауытқушылық болатын. Біз енді ол кезде білмейміз. Мысалы таблиғ жамағаты болды, жаңағыдай белгілі бір осы дағуатқа қатысты хадистерді алып ап, сонымен жамағатты төмпештей беретін. Одан кейін жаңа мынау сәләфиттік уахабилік ағым келді, олардың өкілдерінің уағыздары шыға бастады. Сол кезде жаңағыдай хадис бар ма, бұл хадистің деңгейі қандай деген. Одан Нұрул Арабқа келген кезде де біз алғашқы кезде осындай тіпті бірге оқыған әріптестеріміз тарапынан да біз жиі жаңағыдай ұшырасқан мәселенің бірі дәлеліне хадис бар ма деген секілді. Біз енді Орта Азия деп айтамыз ғой жалпы, көне ертеден бері мынау жаңағы Абу Ханифа фиқта мазхабын ұстанады ғой. Сосын мына ақидада Матурдидинің мектебі қалыптасқан. Мысалы біз Матурдидиде осылай ақидасында осылай келген, Абу Ханифа фиқында осылай келген деп халық үйреніп сауат ашып жаңағы ауыз бірлікте ынтымақта өмір сүріп сол бүгінгі күнге дейін бізге мұра болып жетіп отыр ғой бабаларымыздың ханафи жолын ұстаған. Ол кезде ешкім жаңағыдай қолды құлаққа қаққан, құлаққа тигізгенге дейін көтергенге хадис бар ма деп сұрамады. Фиқта солай көрсетілген, солай орындады. Қолды кіндіктің астына ұстаудың жаңағыдай хадисі бар ма деп сұраған жоқ. Фиқта солай көрсетілген, ханафи мазхабында кіндіктің астына ұстап жаңа намазда тұрғанда аяқты төртелі деп сол нәрсенің бәрін үйреніп келген. Енді бұл жаңағыдай фитна бүлік заманы басталған кезде, жаңа араға іртікке салған кезде адамдар хадис сұрай бастады ғой жаңағы жатағым өкілдері. Ой, сендердің жаңа анаған хадис жоқ, мынаған хадис жоқ, хадис болмаса ол бидғат деген секілді әңгімелерге, болмаса тіпті хадис тауып келген жағдайда оны жаңа дағиқа шығарып тастау секілді өрескіл үлкен қателік бүлік орын алып жатты ғой. Енді ол бір қызған шағы болмаса да ептеп уже жаңағыдай, яғни мынау сұрай бастады адамдар. Сосын мен енді 2 жыл жүрдім ол жерде. Шынымен керек енді ол біз мешіт қабырғасында жүргеннен кейін айта алмаймыз ғой, біз жаңағыдай терең фиқты біліп шықтық деп біз жауап бере алмайтынбыз. Бізде фиқта осылай келген, осылай ұстаздардан үйренгенбіз деген секілді ғана нәрсемен шектелдік қой. Сосын енді кейін Мысырға келген кезде де сол нәрселерге жаңағы хадис бар ма, әлсіз хадис, дағиф хадис, Бұхари, Муслимде келген ба, Бұхариде бар ма, онда келмесе жаңағыдай бір как будто ол бір хадис есебіне жатпай ма деген секілді сұрақтар. Сосын жаңағыдай не дейді жаңағы екінші тарап дейміз ғой, жаңа қателесуші тараптан сұрақтау болып жатқан кездер ғой жаңағы. Сол нәрсе менің мынау хадис факультетіне кіруге
түрткү болду. Энди аны ошол жерде акыл айткан агаларыбыз да болду. Энди көр бул жанагыдай кыйындау факультет кишкене. Энди бул хадис факультетине мынау услу дин деген жанагы факультет бар. Куллият услу дин дейт. Сол факультеттин ичинде жанагы бөлүм бар. 4 бөлүмдөн турат бул факультет. Дагва ислам, дагва факультет, сосын тафсир, сосын акида фалсафа жана хадис. Муну алгачкы 2 жылын шубаганма дейт, жалпы окутат. Жана содан кийин уже 3-чү, 4-чү курста сен мамандык тандайсың. Сол кезде жанагы биз сол хадисти тандадык. Сонун барлыгы жанагы мына элде болуп жаткан жагдай, ортада болуп жаткан нерсе сол бизди мына хадистан факультетине жанагы бөлүмүнө түсүүгө бизди итермеледи. Өзүм де соган кичкене көрөйүн бул. Не өзү жалпы хадис деген секилди. Одан кийин касымда сол Санавиге түшкөн бир группада окуйтун. Казыр Ташкентте жумуш деп аткан Жамшит деген өзбек досум болду. Ол да сол жаңадай хадисти изденгиси келген. Энди ол бүлүк оларда да болду го. Тоонтан онун да ою сол жаңадай хадисти тереңирээк билсем деген. Сүйтүп экебиз сол услу динди тандадык. Факультеттин сол услу динин ичинде 2-чү курстан кийин хадиске түштүк. Биздин жана тагы да жана деңгээйибиз да келип турду. А буга мысырлыктар жаңагы 4-пен бүтүргөн мысырлыктарды гана кабылдайт. Калган 4-кө жетпегендерди башка факультеттерге тастайт. Именно осы жаңагы услу динде акыйда менен хадис факультети кыйындау факультет болуп эсептелинди го. Сосын соган кирдик. А энди акыйдага кирисүүгө бул сол замандагы коомдогу акыбалдын не истейбиз түрткү болду деп айтууга болот да жанагындай. Себепкер болду. Себепкер энди элге келип арасында келип кетип жүргөн кезде карасак маселе хадисте эмес тек гана маселе акыйдада болуп жатыр экен. 2007-де бир келдим, 2008-де бир келдим. Сол кезде байкадым. Сол кезде осу акыйда козголуп жатыр экен жаңагы. Ар-Рахман гали ашистава, Алла аспанда ма, аспанда эмес пе? Кудайдын колу бар дейди бирөөлөр, бирөөлөр жаңагыдай кол берүүгө болмайды деген секилди маселе. Содан кийин мен сол хадис факультетин бөлүмүн окуп жүргөн мен кошумча жаңагыдай осу акыйда ахли сүннө каалымдарынын одан казиргі таңдагы жаңагыдай агымдарга катышты жазылган тойтарыс китаптарды жыйнай бастадым. Казыр бас аягы бир энди акыйдага катышты бир 150-дей китап бар колумда. Сонун энди күрөшүп туура келди. Ону мен хадис окугам, акыйданы маган коймаңдар деп отуратын заман болмады. Содан кийин жаңагыдай имам сол Мысырда жүрүп имам Абу Ханифанын Фикхул Акбарын имам Тахауидин акыйдасын араб тилинен казак тилине аударып 2011-2012-де казак тилинде калкка жеткиздик го. Ошолсуз. Чай ичип отурам устаз. Осы устаз эмгектериңиз жайлы айта кетсеңиз, китап жазууда бир кандай кыйынчылыктар болду, немесе китап жазууга эмне түрткү болду, канчалыкты маңызды болду китап жазууга? Энди бул бир өмүрүмдү, бир илим алган жолумду бир чыргып айтатындай мен бир жаңадай бир үлкен бир жетістікке жеттім деп айтпаймын енді. Ел қатарлы оқыдық. Ойлаймын да жаңа өзім жаңадай мысалы қарап тұрсаң да бір абайлар секілді кезіндегі анау Қауымбаддин Итқани, Сыған ақилар сынды үлкен тұлғалардың бір ізбасарымын деп айта алмаймын. Енді қолымыздан келгенше оқыдық. Енді біз олардың деңгээйине жете алмайбыз го энди. Бирок энди сол энди жанагы өзүң нени коюп койдуң го? Китап маселеси. Энди ал китап маселеси оңой чарба эмес го. Биринчиден адамдын өзүнүн адеби кору жеткиликтүү болуу керек. Энди башында биз кыйынчылыктар болду китап аударган кезде. Аударуун араб тилинен казак тилине аударасың, бирок сону казакчага маана берген кезде жаңагыдай
ішке мағына беріп қойып, жаңадай әдеби тұрғыдан көркем дей алмаймыз. Жаңадай ол әлі де жаңадай бар нәрсе ғой бойымызда жаңадай. Енді оны үлкен кітап жазып жүрген ағаларымыз, үлкен кісілер айтады, ол бірден болмайды. Уақыт өтімен адам қалыптасады деген секілді. Сондықтан енді ол кітап аударудың, оны жазудың өзіндік ерекшелігі бар, оның жаңадай бір методологиясы бар, соны білу керек деп ойлаймын. Өйткені бүгінгі таңға дейін жеке өз басымда, мысалы осы кітап мәселесіне келген кезде қиыншылық бар. Кейде бір тақырыпта бір тіпті бір мақала жазғанның өзінде сол ойыңда тұрады, біліп тұрасың, соны қағаз бетіне түсіріп түсірген кезде жаңадай көңіліңнен шықпай қалады. Жаңағы сөз қорың, әдеби база дейді ғой жаңадай, жетіспеушіліктен болуы мүмкін де жаңадай. Сен айтысқа шығып жүрген ақын емессің, болмаса жаңадай бір қалам ұшталып мақала кітап жазған жазушы емессің, қиыншылықтар болады. Сондықтан енді бұл мәселеде мен ойлаймын, мына біздер өзіміздің жаңағы осы еліміздегі әртүрлі саладағы мына әдебиеттер бар ғой жаңағы, мысалы мынау Абай жолынан бастап соны терең оқып, жаңадай тарихи болсын оқып, адам өзінің сөз қорын байыту керек секілді. Сол кезде барып мен ойлаймын, ол адамға жаңа кітап жазу, енді біз айтпаймыз біз кітап жаздық деп, енді ол Алла сақтасын, бұл үлкен еңбек. Біздікі енді тек бұл аударма жұмысы ғой, жаңағы араб тілінен келген тексті жаңадай имамдардың сөзін қаз қалпында аударамыз, соны редакторлар өңдейді. Ал енді жеке өз басым мен бір кітап жазатын халге жеттім деп айта алмаймын, өйткені оның өз қиыншылықтары, өзі мектеп бар, одан өтуім керек. Ал енді қазір қоғамда осы дін саласында кітап жазып жүрген, қалам ұшталған үлкен қаламгерлер бар ғой, аллаға шүкір, сан шүкірлер бар, аударылып жатқан кітаптар да бар. Ал енді жаңағы ең бірінші сол біздің менің кітабым дегенде, ол менің кітабым емес қой, үлкен ұлы имамдардың исламға дін еңбегі сіңген тарихта қалған тұлғалардың кітабы ғой. Мен тек солардың аудармашысымын, жаңа имам Абу Ханифаның жаңа кітабын, ол менің кітабым емес, ол имам Абу Ханифаның кітабы. Мен соны Фиқхул Акбар деген үлкен түсінік деген, соны қазақ тіліне аудардым. Қазақтар, қазақ балалары бұл кітапта жазылған нәрсені білсін деген мағынада. Оның да өз қиыншылық табу себебі, бізде кейбір діни терминдер әлі күнге дейін қалыптаспай жатыр. Мысалы затулла дейміз, Алланың заты, осыны біз қалай аударамыз, қандай балама береміз деген секілді қиыншылықтар болады. Мысалы жаңа жауһар, арат деген секілді терминдер, ғылыми ақидада қолданылған терминдер бар. Мысалы осыларды қалай береміз деген секілді мәселе әлі күрделі күн тәртібінде. Оған ұсыныстарды беріп жатырмыз, айтып та жүрміз мамандарға, бірігіп мынау терминологиялық діни терминдерге қатысты сөздік жасайық. Бұл келешек ұрпаққа бір үлкен жаңағыдай мұра. Себебі бір ортақ біз діни бір терминология жасап шығу, мысалы әхлі сүннет уәл жамағат дейміз, ол сол әхлі сүннет уәл жамағат негізде қалу керек пе? Жаңағы жауһар деп жатамыз, сол жауһар деп жаңағыдай оны атом демей, болмаса материя, нейтрон демей басқаша береміз бе деген секілді мәселелер ғой. Сондықтан ойлаймын, бұл әлі күнге дейін күрделі. Енді әртүрлі кітаптарда әркім өз шамасына, әдеби деңгейіне қарай беріп жатыр бұл мәселелерді, кейбір терминдерді. Бірақ енді жоқ емес, бар. Қазір кішкентай болса да шығып жатқан діни сөздік мәселелер. Алла разы болсын ұстаз. Осы орайда осы кітаптарыңызды оқып жатырған шәкірттеріңіз, артыңыздан еріп жүрген шәкірттеріңіз, арнайы бір шәкірт тәрбиелеп жатырсыз ба? Осыдан бірден шығады ау деген секілді ілесіп жүрген шәкірттеріңіз. Енді біз жалпы қазір Нұр Мүбарак университетінде сабақ беріп жатқаннан кейін, ол жерде жаңағыдай қосымша жеке сабақ алып жүрген шәкірттер бар. Оны енді мен жеке басыбайлы шәкіртім деп айтпаймын, олар да ертең сол басқа да ұстаздардан қосымша сабақ алып, менен жаңағы ақидан алып, хадис ілімін алып, басқа ұстаздан фиқ, ұстазынан фиқты алып, тәпсір ұстазынан тәпсірді алып жүрген келешекте ізбасар шәкірттер көп, аллаға шүкір, қуанамыз.
олардың жанағы бізден озғанын, өзімізге мұра боп қалған ислам құндылықтарын қазақ баласына қазақ тілінде жеткізуге үлес қосады деп айтылады. Машалла. Ұстаз, осы орайда қазір білесіз, алдау арбалдың заманы болып кетті ғой. Енді көбіне алдыңғы ата-анамыз өскен уақытпен салыстырып жатады. Ол уақытта білесіз, бір ауылда бір телефон болса, қазір бір отбасыда әрбір кішкентай баласына дейін бір-бір телефоны болып жатады. Осы орайда ата-ана нені ескеру керек? Мысалы, қазақта айтып жатады, қызды қырық үйден түйе деп жатады. Қыз баласына, мысалы, ол баласы ақылдасқан кезде кіммен ақылдасу керек? Осы туралы айтып кетсеңіз. Енді қазақта айтады ғой, заманың түлкі болса тазы боп шал дейді. Енді ол заман сол ақпаратты осы ұялы телефонды деген қажеттілік артып тұрған, интернетке деген қажеттілік артып тұрған, тіпті жаңағыдай қазір сауда саттық болсын, бір зат алсаң да, бір киім алсаң да, тіпті бір тамақ алсаң да, соның бәрі осы интернет желісіне қатысты болып отыр ғой. Тіпті ол алысқа бармай-ақ қояйық, жаңағы күнделікті мына тіпті сабағымыздың өзі осы онлайн интернетке байланып қалған заман болды ғой. Демек сол заманда енді бұны интернетті жоққа шығарып, оны жамандаудың қажеті жоқ. Оның жақсы жағын алып, өзімізге керекті зиянды жақтарын алдын алып, жаңада ескертіп, мысалы, пайдалануға неге болмасқа жаңада. Әр нәрсенің екі жағы бар дейді ғой. Оның бір жағы нашар екен деп, оны бас тартып кетуге болмайды ғой. Сондықтан мен енді ойлаймын, бұл жерде осындай ата-ана қазақта айтады ғой, отан отбасынан басталады. Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейді. Сол мынау ата ана сол баланы қадағалауына алу керек. Ол кімді тыңдап жүр, қандай ойындарды ойнап жатыр, одан кейін жаңағы не нәрсе көріп жатыр. Сол кезде мен ойлаймын, біз бұны біз өзіміздің пайдамызға шеше аламыз деп. Ал егер енді ата ана бұл нәрсеге мән бермесе, онда біз жастарымыздан бүгінгі айырыламыз. Өйткені ол мысалы қалай деп айтсақ, біз әлі мынау не дейміз, мультфильм дейміз ғой, біз осы саланы біз жолға қоя алмадық деп ойлаймын. Именно осы қазақ тілінде қазаққа тәрбие беретін. Енді жаңада кейбір қазақша мультфильмдер бар, оны кейде өзімізде балаларымызбен отырып көретін жаңағы бір көңіл көтеретін, мысалы Қошқар мен Теке деген секілді, болмаса жаңа бір анау тағы Айдар деген бар, жаңағы мынау Балапан телеканалында көрсететін. Енді оның өзіндік бір мағынасы бар. Жаңағы Айдарды көріп алса баламыз қолына қылыш алып, қорған алып, бір жаңа батыр болғысы келіп кетеді жаңа деген секілді. Енді жаңағыдай одан кейін де бір жаңағы жағымсыз бір мағынасы жоқ дейміз ба, жаңағы бір де қойылымдар бар. Енді ол ойлаймын, уақыт келе түзелетін шығар деп. Сондықтан мен ойлаймын, ата-ана жаңағыдай балаға қадағалау жасау керек. Ол ешкімнен іштеңе күтпеу керек. Ол сол бала тәрбие үшін өзіміздің қазақ халқының салт дәстүрі, мәдениеті жеткілікті. Жаңа өзің айтып отырсың, қызға қырық үйден түйу. Бұның өзінде де үлкен мағына жатыр, ие болып. Енді қазір ата-ана, егер біз сол мынау теледидардағы шетелдік жаңағыдай сериалдардың қызығына кіріп, олардың қайғысымен қайғырып отырғанда, біздің өзіміздің балаларымыз тәрбиесіз, жаңағы қараусыз қалып кетіп жатыр. Енді айтады ғой жаңағы, аңқау елге арамза молла деген секілді, сол мынау дін бұзары болсын, бүлік салушысы болсын, бәрі алып кетіп жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде біз өте бала тәрбиесіне, баланың жаңағыдай келешегіне үлкен мән беру керек секілді. Машалла. Ұстаз, жаңа айтып қалдыңыз, қызды қырық үйден түйе дейді, сондай ақ шешесін қарап қызын ал деп жатады. Осы орайда шариғатымыз, хадистерде не дейді? Енді қазақта исламмен ислам келіп, біз мәдениетімізде, салтымызда, дәстүрімізде біте қайнасқан ғой. Ол қазақты исламнан, исламды қазақтан бөліп жаруға болмайды. Ол қазір келіп жаңағыдай, бұл арабтардың ықпалымен мұсылман болған,
Қазақтың негізі ұстанғаны тәңіршілдік болған деп жаңадай бізді исламнан ажыратқысы келетіндер бар. Олардың артында қазақты құртудан басқа ешқандай жақсылық жоқ. Сондықтан біз қазақты айтады ғой, қашаннан бері мұсылмансың деп, әлімсақтан бері мұсылманбыз, алхамдулилла. Ал енді жаңадай сол жерде бар ғой, жаңа қатын алма, қайын ал, жігіттің жақсы нағашыдан деп, қымыздың жақсы сабасына деген секілді жаңадай қазақта жақсы бір тәрбиелі сөздер бар. Жаңа қатын алма, қайын ал, бұның барлығы сол жаңадай жігіттің жақсы нағашыдан деген жаңағы шешесіне қарап қызын ал деген кезде сол бір тәрбиелік мағына ғой, өмірлік жаңадай. Ал енді осы нәрсе ғой бізде қазір жоғалып отырған. Ал енді шариғатқа келген кезде пайғамбарымыз айтады, тункахул марату алал арба дейді, әйел адам төрт нәрсесіне қарап үйленіледі дейді. Жаңағы тегіне, әдемілігіне, сосын жаңағы байлығына, төртіншісі діндарлығына. Фасвар бизати дин дейді, соңында айтады хадистің соңында, сендер діндарлығын жаңағыдай таңдаңдар дейді да енді. Сол кезде енді ғалымдар айтады, не үшін онда діндарлығы маңызды болып тұрса, оны пайғамбарымыз неге бірінші кезекте айтпады деген кезде айтады, өйткені діндарлықты ол азы таңдайтын нәрсе сол дейді. Шынымен де қанша діндар болып тұрсаң да жаңағыдай сенен ойлайсың да, бір сұлу болса екен дейсің, енді болмаса жаңағыда бір тегі жақсы болса екен дейсің, тіпті болып жатса жаңағыда бір өзің жағдайы бол деп енді деп қарайтындар да бар шығар енді. Ал қазақ айтқан жаңа сұлуынан жылуы деп көрдіңіз ба, сол бір рухани ішкі жан дүниесі бай қыз алу керек деген мағынаны білдіріп тұр, яғни сұлуынан жылуы. Егер оның тәні сұлу болғанмен жаны сұлу болмаса, ол саған сұлулық бере ала ма? Көрдіңіз ба, қазақтың да жаңағы сұлуынан жылуы деп, яғни сен сыртқы сұлулық емес, жан дүниесі руханияты бай, яғни пайғамбарымыздың жаңа діндарын алындар деп тұрған мағынада соны меңзеп тұрды. Машалла, сіз Алла разы болсын, шай ішіп отырыңыз. Ұстаз, осы кеше сіз келеді деп әлеуметтік желіге сұрақ жауап ұйымдастырамыз, қандай сұрақтарыңыз бар осы ұстаз гериатры деп. Сол кезде басым бөлігі мына қыз балдардан, әпке қарындастарымыздан болды сұрақтар. Көбіне хиджаб мәселесі мен намаз оқу мәселесінде, яғни олардың бір уәждері, проблема дейді ғой, солары намаз оқиды, бірақ ата анасына айта алмайды екен. Яғни ата анасына айтса, ата анасы қарсы шығып ұрсады деген мағынада айтады. Сондай ақ кейбір әпке қарындастарымыз бар, бұлай біреу мысалы өзі Алматыда оқыса, ата анасы Оралда тұрады десек, бұлай жүрген кезде мысалы ата анасы жоқ жерде хиджаб киіп жүреді, бірақ әлеуметтік желіге шыққан кезде хиджабын шешіп шығады екен да, былай өзінің бейнесімен. Ал неге деген кезде, өйткені әлеуметтік жерде ата анам көреді, тума туысым көреді, сосын айқай болады, ұрсады деген мағынада мысалы сылтау айтады. Осы әпке қарындасымызға немесе ата ана қандай көзқараста болу керек? Енді бұл да біздің қоғамдағы сауатсыздықты білдіріп тұр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл тарапта ата аналар да жаңағыдай бір орамал таққанның бәрін террорист, экстремист қып қарамай, жоқ, оның ішінде жаңа дәстүрлі бағытымызды ұстанып жүрген имамдарымыз қамыдыбы насихаттап отырған дін шеңберінде түсіністікпен қарау керек. Міне өзі мынау жатағымды кіргізудің де мақсаты сол, адамдардың ішінде тем более қазіргідей исламофобия бір қарқындап тұрған шақта, бұл бірден жаңа баласы намаз оқыса, бірден бір кішкене жаңа сақал қойса, оны бас салып жаңағыдай бұны не болып кетті, қайда кіріп кетті деп шошымастан ақырын сөйлесіп баласымен себебін анықтап жаңағыдай, айналайын, сен бір шыққандай ағымды емес екенсің ғой, онда жаңағыдай құбағып осы жолыңнан тайма деп насихат берілу керек еді да. А жоқ, бізде діни сауатсыздықтан ата аналар жаңағыдай бірден бас салып жаңағы ойбай балам бұзылып кетті, балам сөйтіп кетті деген секілді кейбір сауатсыздықтың нәтижесінде сол радикалдық бағытқа түсіп кеткен жастарымыз бар. Немесе сондай бір ата ананың жаңағы түсініспеушілік саласының түсініспеушілігінің өзі
мына кибер жастарымыздың жаңағыдай мынау жат ағымға кетуіне түрткі. Деді мен мынадай нәрсені қабылдамайтын, мына как раз жаңағы мынау жат ағымның дерменіне су құю. Мен көрдім бе дейді сенің атаның сенің дін ұстағаныңды қаламайды. А оны мына деп қайрап әлгі жастарымызды одан әрмен атанасынан қоғамнан бездіруге сол атаналардың өздері кінәлі болып отыр. Балаң құлмау керек, кел айналайын, намаз оқығың келіп ме? Жақсы, ол намаз деген құлшылық деген бұл оңай нәрсе емес, оны білу керек, келу, кел, сен үзіп алма, кейін тастап кетпе деп жаңадай бір ақылын айтып сұрасуға болады. Дейді ғой, енді жаңа қазақта да сөз бар ғой, атаның жынды болса байлап бақ деген. Сонда мен бұл діндар, дін ұстап жүрген әпке қарындастарымызға, аға бауырларымызға айтарым, біз атанаға ешқашан қарсы келмей, жаңағыдай арбаны сындырмай, өгізді өлтірмей, мамандарымыз бар, имамдарымыз бар, теологтарымыз бар, солармен сұхбаттасып, кездесу өткізіп, мысалы, тіпті мен ойлаймын осы діни салада жұмыс істеп жүрген теологтардың өзі, сол мысалы, кейде осы ата-аналармен де жұмыс жасау керек секілді. Сіздің балаңыз еш амалаңдамаңыз, дұрыс бағытта деген секілді. Ол жаңадай жалпы ораммен, сен жаңағы сағал қойсаң бахабистің, орамал тақсаң анаусын мынаусын дегенді қойып, анық қанығын жеткен дұрыс. Алла разы болсын, сіз жаңа осы орайда айтып қалдыңыз, діни жат ағымда жүрген бауырларымыз, яғни сырт көзге қарағанда салқын болып көрінетін мінездері осы жаңадан келіп жатқан жас өспірім қыздарды алдап арбап некеге алып жатады. Кейін бір 2-3 мысалы 3-4 айдан кейін бірден талақ беріп жатады. Кейбір мысалы имамдармен араласқандықтан, теологтармен араласқанда біліп жатамыз, әпке қарындасымыздың ішінде 3-4 рет мысалы талақ алғандар бар екен. Мысалы неліктен олар мысалы неке мәселесінде, талақ мәселесінде бір жеңіл-желпі қарайды? Енді бұл да біздің мынау жаңағы мен айтып отырмын ғой, жаңа өзі әрқашан жиі айтамын мен, ол әрбір қазақтың жадында болу керек деп те ойлаймын. Отан отбасынан басталады. Біз бұл талақ мәселесін, қоғамдағы бір қыздың жаңағы 3-4 байға шығу мәселесін, біз бұны дінге тікелей байламауымыз керек. Бұл қоғамдағы рухани дағдарыс деп қарауымыз керек. Ол намаз еместердің арасында да болып жатыр. Айтыңызшы, әлде сол ажырасу тек намаз оқып сақал қойғандарда ғана болып жатыр ма? Жоқ. Бәлкім салыстырмалы түрде қарағанда, мысалы ол намазхандардың саны аз, ал салыстырмалы түрде қарағанда ол бейнамаздардың арасындағы талақтың жаңағы 1%-ына да жетпейді бұл намазхандардың арасында болып жатқан жаңа. Бірақ енді оны жаңағыдай қоғам арасында үлкен дау туғызып, міне діндарлардың ісі деп көрсету, оны паш ету, бұл исламофобияның бір ұшқыны. Ұшқыны. Әлде ажыраспай жатқан адам жоқ па? Бар қоғамда. Сол ажырасудың біз негізгі себеп салдарын біз бір бағытта діннен ғана қарамауымыз керек. Ол сол жаңағы ұяда қара шаңырақ деген қасиетті ұғымда ол тәлім алмағандығы. Міне содан қарауымыз керек. Қазақ өз айтты ғой, үйлену оңай, үй болу қиын деп. Үйлену мен үй болуды шатыстырмауымыз керек біз. Үйлену ол жеңіл. Жаңағыдай анау неде бар ғой, жаңағыдай бір молданың дорбар қарғағаны көзге түседі деген жаңағыдай. Сондықтан мен ойлаймын, бұл нәрсені біз тікелей дінге қатысты, бұған діннің ешқандай, дін бұл сол қазақтың мәдениетіндегі мысал, үйлену оңай, үй болу оңай. Пайғамбарымыз да айтты ғой, ей жігіттер қауымы, шамаларың жетсе үйленіңдер, шамаларың жетпесе фағалайкум биссау, сендер ораза ұстаңдар деді. Көрдің бе? Сондықтан біз үйленумен отбасы болуды шатыстырмауымыз керек. Сондықтан ол үйленейін деп жатқан жастың ол отбасын құруға дайын ба? Дайын емес пе? Осыған қаралу керек те жаңағыдай. Бұны бұрын барлығы жаңа ата-ананың, ағайын туыстың, жекжаттың жаңағыдай қолымен жүзеге асқан нәрсе ғой. Мысалы сізде қыз бар, менде ұл бар дегендей деп жаңағыдай белгі беріп жаңағыдай, тіпті жаңағыдай айтып жатады анау бір достарының, болмаса бір жаңағыдай жақындарының
bir жаңадай қызына бір ата-ананың баласы баласы бар, ата-ананың жаңа ұлы бар, көз түсе жаңа қонаққа барғанда ақын қамшы тастап кетеді дейді жаңадай. Сонда ана қонақтар кеткесін үйдегі ойбай мыналар біздің қызға жаңадай көз түсіп жүр екен ғой деп, егер қамшыны қайтармаса, демек олар разылық деген. Ал егер қабарласып, о абеке өткенде үйге қонаққа келгенде қамшыларыңыз қалып қойыпты десе, значит, яғни біз қызымыз әлі дайын емес. Біз оған дайын емеспіз деген секілді. Көрдіңіз бе, қандай мәдениет болған? Міне осын мен ойлаймын, сондықтан біз қазіргі жастарға үйленуді емес, үй болудың жолын көрсетуіміз керек. А енді оларға көрсететін кім? Ол отбасы институты деген қазақ оның зерттеп, оның бүкіл шегесін бәрін баяндап кеткен ғой. Ыдыс аяқ сылдырамай тұрмайды. Сен қанша біріңді жақсы көріп қосыл, бір күн ыдыс аяқ сылдырайды. Яғни сен оны көңілің алма деген, ыдыс аяқ сылдырамай тұрмайды деген секілді көптеген нәрселер тәрбиелік мағынасы бар жаңағыдай. Келінің аяғынан, қойшының таяғынан деген секілді қандай-қандай тәрбиелер жатқан жаңағыдай. Жаңағы көрдіңіз бе жаңағыдай? Қайта шапқан жау жаман, қайтып келген қыз жаман деген секілді. Қазір қайтып келу авторитет болған. Сондықтан ол біз тікелей тіпті мысалы жастардың үй болуына, олардың ажырасуына ата-ананың да кінәсі бар деп айта аламыз. Сондықтан біз де кейде бәрін қоғамдағы жастарға итеріп қоюға да жол бермеуіміз керек деп ойлаймын. Себебі ажырасқысы келмейтін отбасы құрғанын төзімдікпен танытқысы келетін жастар жоқ емес, бар. Оған алайда екі тараптың ата-аналар араласуымен өздерін бір бітпейтін бір реніштер себепті жастарды ажыратып алып жатады. Осының бәріне біз енді бұны дін тұрғысынан қарамаймыз. Ал енді жаңағыдай сәләфиттік ағымдағы бауырларымыздың арасындағы да бұл түсініспеушілік, бұл діни сауатсыздық, бұл бір. Екіншіден жаңағы ол жалғыз оларда емес, дәстүрлі бағытта жүргендердің де арасында ажырасулық бар да. Сондықтан бұл бір ажырасу, талақ ету, тағы бір әйел алып оны талақ ету, бұл бір жат ағымның белгісі деп бір қарамауымыз керек деп ойлаймын мен. Машалла, Алла разы болсын саз. Соңғы сұрағымыз, осы сұрақпен эфирімізді аяқтасақ, ұстаз, барлық адам білесіз, жаңалыққа ұмтылады, арғы дүние мен мына дүниенің бақытына ұмтылады. Осы бақытты болудың кілті, бақытты болудың сыры неде? Енді адамның бақытты болуы ол иманда деп ойлаймын. Жаңағы сол біреудің ала жібін аттамау, саудада өтірік айтпау, сөзде өтірік айтпау, кіші пейіл болу, барлығы солы жаңа біреудің ала жібін аттамау, осының барлығы сол иман деген сөздің аясына кіріп кетеді. Жаңа адамның мейірімді болуы, рахымды болуы, соның барлығы осы иман деген сөздің аясында. Сондықтан адам бақытты болғысы келсе, ол иманды болу керек деп ойлаймын. Сол иман адамға ашады жол деген жаңа бабаларымыздың да қанатты сөздері бар ғой өлең шумақтарында. Сондықтан ойлаймын, осы біз қазақ өзінің төл мәдениетіне, сол дінмен біте қайнасқан салт дәстүріне, үлкенге ізет, кішіге үлкенге құрмет, кішіге ізет нәрсесіне қайтсақ, біз бақытты боламыз иншалла. Машалла, Алла разы болсын саз, уақытыңызды бөліп сұхбат бергендеріңізге бір керемет мағлұмат алып қалдық. Көптен көп рахмет.